31-ші арнаның мерейтойы қарсаңында таныстырылған ғалам маскоты енді әрбір жанның жанынан табылуға әзір. Скафандр бейнесіндегі кәдесейді Алматы қаласының тұрғындары Меломан Грант дүкендерінен табылады. 1993 жылы 12 сәуірде ғарышкерлер күнімен тұспа-тұс ашылған 31-ші арна биыл өзінің 30 жылдығын атап өтіп жатыр. Сондықтан айтулы датаға байланысты ғаламның пайда болуына айрықша маңызға ие. Мәселен, ғаламның бас киімінде әр түрлі түстегі телевизиялық жолақ белгіленген. Сонымен бірге 31-ші арнаның белгісі де орналастырылған. Әрбір ғарышкерді кәсіби шеберлер қолмен тігіп, экологиялық таза мақта пайдаланды. Пластик пен ұсақ бөлшектер қолданыстағы ең кішкентай балалар үшін де қауіпсіз. Ал қолөнер шеберлерінің маңдай терімен жасалған ағаш қораптар сыйлыққа ерекше жылылық сыйлайды. Сондықтан оны өзгеге сыйлау да, сыйлық ретінде алу да ең дұрыс шешім болмақ. Телеарна ғаламның тарихы ары қарай да жалғасу үшін өзге де жобалар әзірлеуде. Бұл маскотымыз, біз енді біздің басты слоганымыз ол отбасымен бірге көрейік. Біздің бұл маскотымыз әр отбасында бүлдіршіндеріміз ойнайды деп ойлаймыз. Алдағы жоспарымыз бірінші анимациялық мультфильм түсірсек деген жоспарымыз бар. Себебі бұл ғалам өмірі жалғасу керек деп есептейміз.